Қарағандының айналысына 8 блок бекет қойылды. Күшейтілген режимдегі жұмысқа кіріскен тәртіп сақшылары мен әскерилер әр көлікті жіті тексереді. Жүргізушілердің құжаттарын қарайды. Түнгі уақытта қаланы қорғауға 50 патрульдік полиция экипажы кіріскен. Олар кешкі уақытта жүрген тұрғындарды тоқтатып, жеке тұлғасын және көшеде кешкі уақытта болу себептерін анықтайды. Еске сала кетсек, Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 5 қаңтарда тұтас елде төтенше жағдай режимі жарияланды.